Ел таңбаның жазуы жаңарды. Латын графикасына ауысуымызға байланысты мемлекеттік рәміздегі ел атауыда енді осы қарыппен жазылатыны белгілі. Ал оны жасап шығаратын кәсіпорындар бүгіннен бастап жазуды өзгертуі тиіс. Получили информацию. Осыған дейінгі болған стандарттарға өзгеріс енгізілгені туралы қазан айының ортасында хабардар болғанбыз. Кешегешкі мәлімет бойынша әртүрлі пішіндегі шамамен 2000 елтаңба дайын тұр. Қаңтар айынан бастап мемлекеттік орындар сатып алу науқанын бастайды. Бізде соған дайындалып жатырмыз. Бұл шеберханада диаметрі 200 мм-ден 2 метрге дейінгі көлемдегі елтаңбалар жасалады. Оны жасауға ең қымбат материалдар қолданылады. Тіпті күн мен желден тозып кетпеу үшін арнайы материалмен орап шығады. Президент Нұрсұлтан Назарбаев былтыр қазанның 27-сінде қазақ тілін латын қарпіне көшіру туралы жарлыққа қол қойғанын айта кетейік. Ал қыркүйекте ғылыми-техникалық комиссия мен елтаңба авторы бас қосып мемлекеттік рәміздегі Қазақстан сөзін латын қарпімен жазу туралы шешім қабылдады. Бұл қазақ тілін 2025 жылға дейін латын қарпіне көшіру жоспарына сай жүргізіліп отыр. Бүгінде ел аумағында мемлекеттік елтаңбаны жасап шығару құқығын иеленген 26 кәсіпорын бар. Ал мемлекеттік орындарға оны алдағы 2 жылдың ішінде жаңарту керек деген талап қойылуы мүмкін. Бұл өзгерістердің күшіне енуі, бұл бүгінгі күнге дейінгі мемлекеттік органдарды қолданыстағы мемлекеттік елтаңбаны толықтай қолдануға шектеу қоймайды. Яғни бұл жерде өтпелі кезең болады. 2021-1 қаңтарында белгілену ұсынылды мемлекеттік хатшыға. Тиісті мерзім келісілген жағдайда осы мерзім бекітілетін болады.